Әкең келеді, сені өлтіреді, бауырым, өлтіреді. Қаяқтан бала, е? Е, қазан. Шаш қайда? Шашым не? Е, басың істей ма сенің? Ноқалайсың ба? Адам осылай ойнай ма? Борат басқан басын жуырып алатын шашымен қосып. Тиме балаға! Е, жарайды, бас аман болса, шаш өседі ол. А, Мақсаттың баласын не ағасың, басын жарып жіберіпсің ғой. Е, өзі ғой мазақтаған. Не деп мазақтады ол сені? А, сенің папаң красавчик, папаңа қарағанда сен кәрі көрінесің дегесін басын жара салдым. Ой, Мақсаттың баласы молодец, е. Біліп тұр ғой бәрін. Қатын шай қойшы, бас ауырып кетті ғой, шай ішіп алайық кішкене. Сосын жолда келе жатқан кезде зырпа кете жатамын деп Марат ағаның шөбін өртеп алдым. Ой, әкең ау. Мақсаттың қорасын. Бауырым, бауырым, стекло ұрасыңдар ма? Ойбай, братан, не только стекло, ақшасын төлесеңдер, адам ұрамыз ғой. 3D, 5D дейтін еді. Қандай стекло бар сендерде? Қай жылысың өзің? 98. 98 д қойып беремін ғой, бауырым, жас шағыңды еске алып жүресің ғой. Чехол алсай, бауырым. Жоқ, бауырым, өзімде бар. Қандай телефон? 11 Pro. Ойбай, олар жаурағыш болады. Мына екеуін қаптап тағып алшы, бауырым, жаурамай. Зарядка алсай, бауырым. Жоқ, бауырым, өзімде оригинал зарядка бар. Ойбай, оригинал, свет өшіп қалса, зарядтай аласың ба сонымен? Мынау зарядтай ма не? Ой, свет жанған сәл күтесің, анамен зарядтайсың, теріссіз зарядтайсың. О, мына қоямыз қазір. Братан, мынау мықты ма стекло? Ойбай, мына стеклоны саласың, ағашқа шеге қағасың. Кейін борат ұсталады ғой, иә? Иә. Соның басын ұрып жарасың. Ұйқас қалай? Қызың бар ма, ей? Иә да. Жақсы көресің ба? Қатты жақсы көремін ғой да. Сол рас болса, ана колонканы алшы, бауырым. Ойбай, колонка қызға не қатысы бар? Тым қатысы жоқ, просто өткізе алмай тұрмын, бауырым. Қазақсың ба, бауырым? Патриотсың ба? Әрине. Е, онда ана елтаңбасы бар чехолдашы, бауырым. А, жоқ, жоқ, керек емес. О, намыссыз айуан. Кет бар, құры. Ойбай, аға, не болды? Қолыңды қой. Ғани, әй, Ғани. Менің уақытым келді уже. Кім бұл? Сағынған шығарсың мені. Сен кімсің? Өтірік істемеші, өтініш. Солға қарашы. Shorty gon' get that paper. Shorty tongue rip like razor. Shorty got wit, got flavor. Part of my tits and makeup. Pay her. Jump it and hit that layup. Shorty ain't with them games, yeah. Shorty gon' get that paper. Pay her. Ассалаумағалейкум, братишка. Короче, бауырым, базар жоқ, жақсы төбелесіп қояды екенсің, бойларыңды көріп жүрмін. Сен, короче, бүйтсейші, бізге қосыл. Бізге қосылсаң, ақша бар, үйің бар, машинаң бар, қыз пыз ештеңеден қиналмайсың ғой, короче, бауырым. Қандай жұмыс ол, братан? Жұмыс болғанда аман айтқан жұмыс емес, бауыр. Ешқандай қиындығы жоқ. Үйде отырып, күнде WhatsAppқа жауап беру арқылы 1500 теңге мен 10 000 теңгенің аралығында нормально ақша табасың, короче, бауыр. Немене? Тұра тұрсайшы, тұра тұрсайшы. Банан деген ойын бар, еще 3000 теңге салсаң, 50 000 теңге көтеріп аласың. Ай, жауап. Сенің UFC көретін досың. Кеше Гейджиға ше 25 000 теңге тігіп қойғанмын ғой ше, родной. Бірақ Хабибке жақтасып тұр ғой жүрегім ше. Қош. Иә, Шавкат деген таза қазақ екен ғой, иә. Красавчик, молодец. Шавкат, Шавкат дегенге басқа нәрсе ойлап жүрмін ғой мен. Красавчик Шавкат ше, ырза болдым мен от души. Плотно қылқындап тастады да, иә, ырзамын да. Хабибтің бойлары қызық емес, иә. Ә, шыққан адамның бәрін партерге тарта бере ма, бір бәле ғой, иә. Иә, по идее, кешегілер сияқты мен де төбелесе аламын ғой, родной, негізінде ше. Ей, қойшы, оған дайындық керек қой, досым. Ой, родной, бар ғой, мен дайындалғанмын ғой. Үсіз! Қараса, бар ғой кішкене. Еще Нұрмаханға айтамын ғой, иә, Нұрмахан деймін ғой. Хабиб жеңеді десем, Геджи жеңеді дейді да. Үйім тігемін дейді ғой. Мен де үйім тігемін деймін ғой, ойлашы, екеуміз үйімізді тігіп жіберіп. Сен квартирада тұрасың ғой? Похуй емес, бізге главный тіп қой. Кеше Хабиб бар ғой ше, бойы басылмай тұрған кезде 21 миллион подписчигі бар тұғын ғой. Қазір қарасам 23 миллион подписчик қой. 2 миллион подписчик жинап алған ғой. Гифке ма, бір нәрсеге тіпті болмаса гиф ойнатайын деп жатыр. Сенің жынды класстастарың. Давай, давай, ат, ат. Кел, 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 кел. Келді, келді. Апай, кел. Читай. Как показано на рисунке. Үзіліп қалмашы. Ал, балалар, бүгін компьютермен ғимараттар салып үйренеміз. Ой, апай, оны үкімет сала алмай жатқанда біз қалай саламыз? Ей! Апай, мен айтайыншы, мен оқиыншы. Айт, айт. Өткен ай, бәрі өткен ай, өмірдің жаз бен көктем ай, сап-сары күздің кеп жеткен ай. Ай? Дилай-лай, дилай-лай-лай. Ей! Апайды білесің ба? Апай, мен айтайыншы дей берсең, сұрамайды саған. Иә? Апай, апай, мен айтайыншы, апай, апай. Апай, бір оқымашы. Иә! Скоро праздник! Эй, Кстати, маған не скоро праздник. Не подарка, не подарок. Ертең біздің, короче, отбасы құрғанымызға бақандай 4 жыл болады. Уже 4 жыл да. Бұл қыздың қалуы өте қиын болды. Сотқа берем, милиция, айғайлап, короче. Сөйтіп ажиотаж көтерген қыз қазір манты істеп тұр ғой, жаным. Хожу по городу туда-сюда, короче, и вижу ее, и, короче, я влюбился, короче. Она, короче, сердце садағым атқанский. И я ей сказал, короче, я украду. Она сказала. И я украл, она сказала. Не подарки бересің сонымен маған? А? Мен айтып отырмын, сіз берсеңіз, мен аламын. Өлі қалай? Сіргең бар ма, тондырып алайыншы. Yes. Борат, бұл сен емес па да? Yes, I'm Борат. Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою. Қазақ болып тумағанда не терем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтер. Қалайсың, брат, жақсы? Кеше Хабибтің бойын көрдің ба? Иә, иә, көрдім. Ё-моё, әдемі кетті, уақытында ше, точно кетті. Молодец, красавчик, жеңілген жоқ қой, қарсы алады. Давай, жолығамыз. Ассалаумағалейкум. Е, уағалейкум ассалам. Хабибтің бойын көрдіңдер ма кеше? Әдемі кетті, уақытылы кетті. Не аласың? Кола бере салыңызшы. Ей, бауырым, кеше Хабибтің бойын көрдің ба? Иә, иә, иә. Уақытында әдемі кетті. Оппана! Ей, кеше Хабибтің бойын көрдің ба? Иә, иә. Әдемі кетті, уақытылы кетті кәдімгідей. Е, жүр, протокол толтырамыз саған. Мусор тастап жатқан. Мам! Келдің ба, балам? Иә, иә, мам. Кеше Хабибтің бойын көрдің ба? Әдемі кетіп қалды, иә, уақытында. Иә. Такая ла. Жан, А? отыршы. Енді настроение көтер. Өлең қосам қазір. Ей, Үстін шешпейсің ба? Арыстаным, қасқырым, маймылым, балығым. Жан, саған бірдеңе айтайын, иә? Иә. Мен машинаны соғып алдым. Сучка. Назар аудармаймын.